Қайран досым, қонақжай қазақ деген елдің де бір қара шаңырағын көрдің бе? Сен үлкен үйге келдің бе? Қайран досым, ең жақын ағайынның арасын, ішкі жан сарайының дауасын, үлкен үйіңнен табасын. Үлкен үйде әңгіме әзілдің де сәні бар, тәрбие тәлімнің де дәмі бар, іздегенімнің бәрі ел қатарлы шуба да кимедік қой. Иттің итақайы киіп жүр шубан. Қарышжан шубан қарасай. Мадияр жан шуба берші. Тойханжайым, ол тақырыпты жауып, есігін құлттап кілтін лақты жіберген дедік қой. Кілтін тауып алдым мен. Жаным, рассрочкаға беріп жатыр екен. Екі есе арзанға қазір күн жылы ғой. Аперші шуба. Тойханжайым, бізде бір қыста болмайды ғой, қалай кимекші оны, күн жылы ғой бізде. Алдын ашып, киім жұрттар киім жүр ғой алдын ашып. Ханжайым, оның күні ол шуба деген білесің ба, кигеннен кейін адамды сәл болса да кәрі қып көрсететін білесің ба сен? Түсо, қаудырлаған китайский пуховикті киіп, жап жас болып жүрмін ба мен, а? Қойшы сол пуховикті де алатын кезде, қоймай албен ғой соны, күшті-күшті деп, 70 мүн тенгеге алдық қой соны рассрочкаға. Зорға кеше құтылған жоқ біз ба? Адам жын шығармыш. Құтылдың е? Енді құтылдың ғой жаным сол, рассрочкаға шуба апере сашы. Өй, саған шуба аперген жамына моторы май жебатыре тақылды бе, осын ашып жаппайым боданша. Ту, осы машинаңда басымызға бәле болды ғой, бірдеңе болса машина дейсіңді тұрасың. Әй, бұл мәшіне болмаса астын өлетіміз білесің ба сен? Осы емес бұнан тауып атқан. Жаным, мен ашулан башы. Ақ шуба аперші, не істейсің апересің ғой, ә? Қойш әлі, әперем, білмейм, ойланып атырым мен қазы. Жөнде балайыншы бірші. Қай жер кеттім, мен көмектесем. Қай жер, айтшы. Ой, түсінбейсің да ғой, қойш әлі, жүрме атқан мәшін әпересің ғой. Көремізе, ойланып көрейін. Ақ шуба дейді ғой, жүрмексің басын, сиыр құса бейінді ақ шуба кейіп ал, аттан ғой. Бақыт апай, нау сіздің сыныптың гүлдері ғой. Ремонт біткенше тұра тұрсын деп, бәрліғын осында тастып жатыр. Иә, біздің сыныптың гүлдері ғой. Бұның бәрін үйге алып кетеміз ғой. Сосын қайттан алып келеміз ба? Әй, жоқ. Келесі жылы оқушыларға қайтадан алдыртамыз қой күндерді. Ана Фатима апайым мен Гүлнәр апайым да бір гүл алады, бір-біреуден алады оларда. Менің ана алдыңғы жылға алып кеткен гүлім білесің ба, Мадина қазір? Аға. Дем, бірке, бұл ағаш болып кетті ғой қазір. Қызық. Бақыт апай, мен мына гүлдердің біреуін алсам бола ма? Иә, болады ғой біреуін алсаң, иә. Қайсысын алсам екен? Онда мен мына гүлді алайын. Сол гүл ұнап тұр ма саған? Қатты ұнап тұр өзім. Ала ғой енді, жарайды. Рахмет. Иә. Жарайды онда. Рахмет, Бақыт апай. Иә. Сау болыңыз. Құратып алмай енді? Жоқ, жақсылап қараймын. Жақсылап қара. Жақсы. Күштісін ай. Өзіме де сол гүл ұнап тұр еді. Қайсысын алам мен өзім?
нәрі құрап тұр әлден әм. Осын мұна күлім әшіп тұры күл әшіп тұры. Осын алсам бекен. Осын алай кішкене ғой. Көзге түспей тәкет бір аштықанда. Лақтыр, лақтыр! Әзір, давай, давай, лақтыр! Ай, кіратса! Жап, анан, жап! Жап, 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 анан! Жап, жап, анан! Дұрыс болды. Несі дұрыс болды? Мына мектептің добы ғой. Әкеш, біз шеңдейді. Немене? Мынау спонсордың сыйлаған қымбат добы ма? Иә, олимпийский доп қой. Сонша мақтап еді, біздің бір шегеге де тұрмады ғой мына. Қаршыға. Жаман кіріп тұр. Мен саған қанша мәрте айтам, мектептің дүниесіне тиме деп. Ой, әпке қайдан білейін енді? Бәрі солай істейді ғой. Сізді әпке болсын ғой мектептің дүниесін. Әй, мен әкелсем үш ай каникулда өліп қалмасын деп әкелем ғой. Білеміз, білеміз. Сосын қайтып апармайсыз ғой, үйде тұрады ғой, ағаш бұл. Әй, енді не істейсің мына допты? Не істеймін мен мына орнына? Басқа доп ала саламыз, базарда 500 теңге толып тұр ғой. Әй, оның бәрі қытайский. Мынандай қымбат олимпийский допты қайдан табасың енді? Кім біліп жатыр, кім біліп жатыр әпке? Барлығы солай істейді ғой. Бұл барыңыз бар, әжептер. Да, кіре беріңіз бар. Бара, футболын доптап кесейік, футболын не береміз. Кесе болар еді, давай, пас бер. Арма, сен уақытыдасың, давай. Әзір, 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 пас, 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 пас. Әкесе, әкесе, саба. Әкел, әкел. Әй, не болды? Желі шыққан доқсап, салбырақ қапсың ғой. Әне, үйдегі қатын ғой, ханшайым. Не дейді? Ел қатар шуба кейгім келеді, жұрттан қаламыз ба. Бізді ел қатар шуба кейгікті деп қанды шыбады. Ойбай, шубасы не сіз? Күн үстік қой қаз? Ой, мен де сөйтіп айттың ғой, күн үстік қой деп. Сөйтсем алдын ашып жүре берем дейді ғой. Ой, қадыран. Біздің үйде де осын әңгіме болған. Шуба, лағым шуба деп. Бірақ мұна әңгімен айтқаннан кемер ғой, әңгіме тиілді ғой. Шуба, дуба туралы әңгіме ошын болмайды біздің үйде. Қандай әңгіме айтсай, бізді айтайық та. Ол әңгіме сен айтамайсың ау? Ой, айтшы енді сен де бір. Жетесіне жеткізбай керек тұр, мен айтсам айтайын. Бір күні адамның баласы менше, Норканың баласы кездесіп қалады ғой. Сөйтіп Норканың баласы сұрайды адамның баласынан, маман қайда деп. Жұмыста дейді, сосын адам баласы сұрайды да Норканың баласынан, сенің маман қайда десе, Норканың баласы жыламсырап. Менің мамамды, сенің маман күйіп жүр дейді. Олардың терісін дейді, жылдырап тұру үшін тірдей сыпады ғой. Норканы. Тірдей ма? Тұрып. Мынау күшті әңгімеге кене. Содан кейін әңгіме қозғалмайды. Мен де үйге барып ханшайым қайтып беремін ау деймін мынаны. Айта алсаң айт. Ханшайым, саған бір күшті әңгіме айтып берейін ба? Айт. Бір күні адамның баласы мен Норканың баласы әңгіме қылып отыр дейді. Сөйтіп Норканың баласы адамның баласынан сұрапты, сенің маман қайда депті. Мына скидка дейді 50% дейді ғой, мынаны қарасай. Жеңі қысқа, бірақ мына жерге дейін кожный қолғап кие салам. Мен саған адам сияқты әңгіме айтып отырмын ғой, тыңдасай. Тыңдап отырмын ғой. Ары қарай не депті? Маман қайда десе? Иә. Айта бер. Не айтып отқанда шатастырып жібердің ғой. Сөйтіп жаңағы адамның баласынан Норканың баласы сұраған ғой, сенің маман қайда деп. Менің мамам жұмысқа кеткен депті. Сөйтіп адамның баласы Норканың баласынан сұрапты, сенің маман қайда деп сұраса, Норканың баласы ботадай боздап, өксігін баса алмай жылай жіберіпті. Менің мамамды сенің мамаң жұмысқа кетіп кетті деп. Жаман айтыпты, иә. Жұрттың шығармайтыны жоқ осы. Сен қаншайым ойланшы, жаңағы Норканың шубасыншы, жаңағы терісі жылтырап тұру үшін, жын жылтырап тұру үшін, жаңағы Норкадан тірідей сыпыр бала деген ғой, қырамын шығарып тұрып, шаңғыртып тұрып, сен соны қалай кимекшісің? Что? Жұрттың бәрі киіп жүр. Жоқ, онда олар білмейді ғой қалай алатынын оның. Обал ғой деймін де, обал ғой. Сонда обал деп сол обалынан бола маған шуба әпермейсің ба? Иә. Шуба әпермесең, айфон әпересің. Енді тірі терминатордың терісінен жасалмайтын шығар. Ойбай-ай, ойбай-ай, не қылмақшысың сен айфонда? Не қылмақшысың?
Жаным, апирші, мына ескі телефонмен жүре берем ба, WhatsApp-тан сообщение келсе бүйтіп айналып тұра береді, апирші. Ол телефоннан емес, мегабайтын таусылған ғой сенің. Телефоннан ескі телефон, iPhone болса тез келеді. Қойшы болды, басында ұртпашы. Шуба да жоқ, iPhone да жоқ болды, түсіндің ба? Алам бәрбір. Шубаны да айфон да алам. Алам дейм, Мадияр, беркел бер. Алмайсың, ажырассақ, ажырасып кетейік. Жоқ екеуі де саған. Аламын деймін. Кетем бәрбір, туркініме әпермесің. Тек қарасы беті қап, бола ма? Бола береді қарасы да, е? Бірақ анау точно ареген алма, Китай іске емес ба? Жоқ, брат. Мынау сіздің қолыңызда Қытай. Мынау жеңшем қолындағы да Қытай. Міне, мынау таз айфон. Айфонды Қытай істей алмайды ғой. Айфонның аты айфон ғой, брат. Жарайды ғой, бірақ ана рассрочкаға айына қанша болады, соны есептеп берші. Айфон 7-ге тоқтадыңыздар ма? Иә. Қазір. Иә, айфон 7S, S-і. Ой, бәрібір емес пе? Не айырмашылығы бар оның? Анаған қарағанда мынау доли секунд, бірдеңе секунд тез ойланады екен. Неғымақсың осы, бір тез ойланатын доли секунд. Қойшы сен де бір. Қойшы болып жа, есептеші айына қанша шығады, қанша төлейміз, соны есептеп берші маған. Түк. Түк, қарасай суретін. Топ-тұнық қып түсіреді ғой, айфонның аты айфонға қарасай. Қойбе сон, сонымен жаңа қанша болды есептеші? Міне, айфон 7S 128 гигабайт, 244 мың теңге екен. 12 айға рассрочка бөлгенде 20 409 теңгеден болады. Айфонды дейін ба? Ет енді, ана ақыр рассрочка алып жатырмыз ғой, мына бетіндегі анау атынақ чехол михолын, бетіндегі стеклосын, оның кейін ана манапат дейін ба, білесіз бар, бәрін қосып есептесей. Болды. Алған соң алайық та ақыры рассрочкаға. Рахмет жан. Иә. Жөндеп ұстай енді. Ай, атасы. Қолымды қиды, қиды, қиды ма. Ой, бай, артын сартын келесің ба? Мама, мама. Ой, бай, бай, бай. Осының бәрін әсел беріп жүрді ма? Ә, әсел беріп. Не бар бұның үшінде сонша? Бәр, бәр. Айран. Сметана, қаймақ деген. Колбаса. Ай, столабайында бірдене қалдым өзі? Ай, екі аптадан бер жиналып қапты. Соны алғанда артылған. Артылғаны осы болса. Бай столабай екенде? Әй. Әй. Ұсталып қалып масқара болмыз? Кетші, қайдағын өтпей. Есеннің қызы, столабайдан сметаны ұрлайым деп, ұсталып деп, қарамет болмайық? Бәрі алады екен. Әй? Сөз жерде сөйтін бәрі алады. Бастығынан бастап. Не бапты бірегі банкасы? Сен сағымет. Байқасын айтып. Мынау, әшейін айранды күні көшіп жүрміз ғой, мен тәтті айраннан ішіп көрейін. Ас басын. Ооо, дәмдісін ай. Ооо, әсет көрсе мұнан бірден шық көреді. Қалдырса оған да әке. Мә. Қалғаны соған бірі. Қалған, тоғын сұқыршы, сап қой. Мұны яғымды не бірі? Мұндай сүті бірі. Сал, сал, сал. Пастерленген сүті. Бір аптағы ас қолашын болды, не болса да. Жүр, жүр. Жаным, рахмет. Аперетін білдім ғой мен. Қой, жүрегі шай қойшы, тыныш отырып шай шекші. Тоқтай тұр, айфонмен сүретке сүр жіберейінді сен. Қой. Өзің еккен талдың қасына түсірейді қасы. Қазір. Қазір бойыңды ұзың қып түсіреді қазір. Қой. Бірақ ұзың қып түсірмейін жәрінді. Тоқтай тұр. Қырызы. Тіліңді көрдің бі? Тілім шығарып тұрған жоқ қой қалай ол? Өзі сондай ба, айфон деген өзі түсіреді. Аха, ол өзінде бар ма? Жаным, рахмет саған. Абайлашы, байқашы әне. Қазір түсірем. Құлатамын ба шайды? Ойбай. Әй! Абайласай шы, мұна не? Я қылды мұна не? Мәне абырой болғанда істеп тұрым мұна бе. Ей, бұл айфон ғой. Айфонға іштен кетпейді. Айфон десе тестпейтілін айфон екен мұна бе. Көрдің ба? Әлі істеп тұр, көрдің ба? Абайласай. Суға түсе де іштен яғымайды. Сүртіп аласыламыз. Үйге қойып,
шайыңды қойшы етерек, шай шығай етерек. Қазір шай қойам тез кел, жарай ма? Санды қошап кен ене барып, жұмырт қалып келуім керек еді. Я, я. Тез кел, жаным мен. Болды, болды, бар. Ух, бұл қатын деген дүйістіп алдап қоймасың бар ғой, болмайды. Бірақ алдыртам дейме, ақыры алдыртады бұлар бар ғой, ә? Мына талдарға да су қарылмапты бар ғой, мына талдарда. Өзім еккен талдар еді, тура өзім сияқты болып қалды. Мынаны Тұрарбек көкемегі бі, тура өзі сияқты ұзарды да шықты. Мына тек мал ғана егесіне тарта ма десем, бұл тал да егесіне тартады екен ғой өзі. О, қайнап қалды. Сәлем бердік. Амансыз ба? Көп жаса келін айналайын ба? Атамен амандас. Дәу жігіт бол. Жақсы бала екен. Бетті әкеле ғой. Мына самаурынның кереметін ай. Суретке түсіп алайықшы біз самаурынмен. Түсіп ал, кел бабок суретке түсеміз. Әй, сандуғаш. Қаншайым кел, шық. Ай, қолым, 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 ай. Байқамайсың ба, келін айналайын. Ана телефоның сындау деймін. Айфон сынбайды. Ай, айфон ғой ол. Қаншайым? Ай, қалайсыңдар? Ай, қалайсың, сандуғашып кел. Ой, жасаған бері саған. Жақсы, келіндер ал. Болды, дайын болды. Болды ма? Жақсы, мына жан шықшы? Мына жерлерім. Болды. Бол. 500 ғой? Е, 500. Жақсы, рахмет. Бол, жол болсын. Е, қосып қой анаққа. Келіп тұрыңдар. Жақсы. Апарып қосып қой, ана жаққа. Ана жаққа кетті ғой. Мен жел сүт жүрмін. Кеуіп қалады бірақ күн ыстық қой. Жұмыс қой. Қаршығаға доп ойнайықшы. Қой, маман ұрсат болды. Жоқ, қаршығаға доп ойнайықшы, жай ойнаймыз ғой. Давай, кешегі де ойнайық. Мен ойнамаймын. Мә, берген, ақ бөбер. Қойсай, арма, маман ұрсаты қаз. Құрыспайды. Мә, қат. Қоймадыңдар ау. Көтірші. Ой, соққа. Ой, атаған әлет ая. Ай, мұна доқ қайдан келді? Мұна баланы күйдіріп қой жазады ғой. Есаған үйлі түсіп өтті ма? Қайда түсіп өтті? Есен аған үйлі түсіп өткен ғой? Жай теппесін бәе? Ол маған. Қап, мұны қосылмай жатқан қырша. Мен мұна. Кім мұна? Айды жағын күттім. Сауыз қолды. Есен ағалыс, мұна жақы доп түсіп өтті бөт. Әй, мұнау сенің добың ба? Сені кім а? Қайнап тұрған самауынды сөм көрсетті ғой. Ана бала құйып қалса не боласын? Мә, добың ба, өзіне. Не болмайсыңдар ма, доптарға не болды ал? Қымбат телефоныма су құйылып, қарасай істеме қалды. Мә, қымбат деді. Кешіріңші, байқа. Айфон ғой, айфон. Не болып қалды өз түсім, қан, беріңші. Істеме қалды, қарасай қосылмай тұр ғой енді. Мынаның зарядкасы отырып қалған ғой. Бұның зарядкасы жаңа ғана 74 тұрған, қарасай қосылмай тұр ғой. Суға пісіп қалған ғой. Болды, сабыр қылыңыз қазір кепкен кейін қосылады қазір, сабыр қылыңыз. Айфон ғой бұл, қымбат айфон ғой. Қалай болды осы қазір, доп дейді ма сонда мынаған келді, мынау ұшып. Осы айғарай тепсең осыған құлайды тесте. Мыналар ойнайық деп. Басқа жер таппай қалдыңдар ма темекін? Ойнайық деп. Кешіріңізші енді айбетпен. Қосылды ма? Бүгін ғана алып ем айфонды. Бір жылға рассрочкаға алғам ғой, ай сайын 20 мың теңге төлеймін сен. Доптың кесірінен бәрі су төгілді, қосылмай қалды. Уайымдамаңсыз. Қосылады, мен таныс жігіттерім бар. Кеш, қосылмайды, қарасап қосылмай тұр ғой. Жоқ, мен таныс жігіттерім бар, қосып береді. Сіз уайымдамаңсыз, үйге бара беріңізші. Мен қосып артыңыздан апарам, жарай ма? Қымбат тұрады ғой, айфон ғой бұл. Уайымдамаңыз. Ай, қосылмайды, бір сағат болды кетіргеніне. Жоқ, қосылады. Әй, қарлыға. Қаршыға дейсіңші. Мұна тірлігім қарлығаның тірлігі болды ғой сен. Өзі қарызға қыған екен мұна тірлігімді. Енді сен жөндетіп бермен? Жоқ, жөндетім. Расурочкаға алған біз ғой, қарасаңызшы не болған?
Жа, мен де қалада ең мықты ана телефон істейтін жерде жолдашықтарым бар, жұмыс істейді. Қостырам, қостырам. Болмаса басқа біреуін әпер. Жо, әпергенде әшейін болмайтын нәрсесі ғой кетіп тұрған. Мынаның платасына су кіріп кеткен, мынау жасалмайды. Қош, никак болмай ма ғой? Тек қана жаңасын аласыз, басқасын. Жөнделмейді ғой? Жөнделмейді, а. Йо. Сендерде бар ма жаңасы? Бар, бізде бар. Қанша тұрады? 250 мың теңге тұрады. Қанша? 250 мың. Айда алмай деген сен камера тола мұзықта. Алған соң бар ғой, айфон алу керек екен ғой. Не? Зырылдап тұр ғой, жарықтық бар ғой. Қойш. Оны ала салып қаншайым екеміз, ана монопотпен суретке түсеміз деп құлатып үлгердік қой, ана бар ғой. Ей, қорқып кеттім бар ғой. Көзім жұмып қалдым қорыққанымнан. Жоқ, кейін алып қарасам ештеңе қылмапты. Оның орнында басқа телефон болғанда бар ғой. Шашылып кетеді. Шашынып кетеді. Шатынап кетеді, шашылған байтасың. Сенде қандай телефон мысалға? Мен Samsung. Samsung болғанда шатынап, шашылып кетеді бар ғой. Жоқ, бұлда мықты. Мына iPhone мықты екен, мойындадым бар ғой, зор екен бар ғой. Неменеге мақтанып отырсың? Келіншегің жоқсың ғой, өзің емес. Бәрі бір емес пе? Бір үйде бір iPhone болса болды ғой. Ой, қойш. Сенде. Ой, қашан келді? Қандайсың? Мәке, бір минут. Қаз, бір минут. Я вот тыныштық қой. Бұлдам. Айфон құтты болсын. Рахмет, соны айтайын деп пе? Не, страховка жасатып едіңдер өз? Айфон. Айфонға ма? Е. Жоқ. Ой. Не болды? Е, ана ханшайым айфон суға құлатып алған ғой. Су болғанда да анау қайнап тұрған ыстық суға құлатып алған езін ағаның үйінде. Соны жаңа ремонтқа апарып келсем, болмайды дейді ремонтқа апарса. Платасы күйіп кеткен дей ма бірдеңе? Жарамайды дейді. Қой. Без обид, ренжіме. Жақсы ма? Жақсы ма? Жақсы. Е, не болды? А? Samsung қала салу керек еді, а? iPhone-ды мақтап отырмын ғой. Не болды ал, не болды мынау? Ел қатар, ел қатар деп. Отыр енді осын ел қатар, кредитін төлеп осын. Тып тыныш қана шуба әпере салуың керек еді. Сенде жан жануарларға жаның ашығы қалды ғой. Әшейінде ана көшедек кандегеттер теуіп өтесің ғой, шыңғытып. Ойбай, енді мен кінәлім ба? Ойбай, ел қатар сыртында моншағы бар, кесе алайық дедің. Алдық. Ойбай, үйге перде алайық дедің ел қатар. Алдық. Оның қарызын құтылмай жатып, ойбай, айфон алайық дедік, алдық ал, не болды ал? Отыр енді соны, кредитін төлеп өзің. Өзің төле, түсіндің ба? Мен әтей істедім ба? Айфонды әтей бұздым ба? Ана қаршыға ғой? Барып айтсай қаршыға, ақшасын төле деп, мықты болсаң, айт бар. Не үшін қаршыға төлеу керек? Ол әдей істеп пе не? Әдей істемесе де адам деген жан жағына қарап жүру керек қой, дәп тәуіп, топ тәуіп. Не болды ал? Кеттім мен. Қайда кеттің? Дүкенге. Ана бабаққа қара, басқа тірлік қатырмасаң да. Бәрін өзі қатырып жүрген адам ұқсап айтып па дедің ғой. Бабок, бабок, келе қойшы жан, сол бабогым менің. Келе ғой бабок. Кел бабок. Осы баланың ақ психикасын бұзатын болды, ұрса бер, ұрса бер. Кел жаным менің бабогым. Е, бабок. Қаушым, жігіт жаңыма қалайық та. Ертең бар ғой, үйінен өтін кездеші. Ана момын екен, момын екен деп ғашық болып қала бермеші. Мен де ана маманға бар ғой, шешеңе. Момын екен деп ғашық болғам. Енді қарашы, кімнің момын екен түсінбей қалдық қой. Үшін сен бабам, балам бетсей. Сен ертең үйінен өтін кезде сол келіншегі менімен таныстырмақ ма? Ой, жаным сол. Оның кейін анау шы айфоны бар, анау шубасы бар, қызыл шымақ ма? Миымды жеп қоя деген айтпесе. Жаным менің. Тып тыныш тұрған жерінде арман ойнайық, ойнайық деп. Маған Әсет айтты ғой, қаршығаңа айтшы, ойнайық доп деп. О баста бар ғой, сол допты әкеме өңгеріп кетсең бар ғой. Әкемеге де ойнамайтын еді. Иә.
Сонда менің әлім? Енді кім кіреді? Ойбай, арман алып шыққан кезде сіз ғой бірінші алдын жүгіріп шыққан. Кей, ойнай, ойнай, ойнайық деп. Енді доп әкеген екен, ойнайық дедім мен. Біліп ем мен. Тура осындай болатын, білгем. Ай, топыр-топыр етіп, жүрістерің жаман еді. Осы бар ғой, білдім мен, білгем деген әңгімеңді қойша. Білсең айтпайсың ба сол жерде? Айтпайсың ба сол жерде? Білсең, ойнамаңдар допты. Қазір ана қаршыға тебетті, ана қаншайымның телефонын бұзады деп айтпайсың ба сол жерде? Бәрі біт болғаннан кейін білмеймін деп шығасыңдар осы әңгімені. Білсең айтпайсың ба? Ой, өткен іске неменеге қызыл кеңірдек болып отырсыңдар? Әй, бәрібір ол сотканың орнына келтіре алмайсыңдар ғой енді. Келтіре. Амансыз ба, апа? Қаншайым, әкел төрдет. Нанау істеймін де кетем. Негізі айфонды 250 мың теңгеге алғанбыз ғой. Бір күнде ұстаған жоқпын, көріп отырсыздар ғой. Бір жылға рассрочка мен айына 20 мыңнан төлеуге. Енді шыны керек, доп келіп қайнаған суға тиеді деп кім ойлаған? Енді ол үшін қатты кешірім сұраймын. Енді әдеге ешкім ештеңе істеген жоқ қой, енді істейін деп істеген жоқ қой. Ұялып отырмын, ұялып отырмын. Ұялатын ештеңкесі жоқ. Бірақ ыңғайсыз болса да айтайын, е. Алтай рассрочкасын төліп берсеңіз. Не дейді? Қақ маңдайдан кесемен ұрғанда да үндемемек, жарайды төлейміз болыпты, төлейміз. Немен төлейсің? Мен көмектесем енді, амал жоқ. Көмектескенде сол бос уақытында келіп машина жуып, ақшасын ала тұрасың. Жарайды. Или болмаса өзім басқа мойка ашам ғой деймін. Қараша енді дәрең қиратып, су құйсаң шүмегінен ақ кете береді астына. Осын дәлдеп тұрып тепсеңде тегіз алмайсың, сындыра алмайсың ғой. Қараша енді істеп кеткен. Қараша қалсын месси ма, песси ма болды да сол тегізген. Месси емес қарашаға. Бүлдір. Скоштап қоямыз ба? Темірге скош жабысып шүмеді. Аузыңа жабысыр одан да. Көрейік та енді. Сөйлей бергенше. Сөйлей бердің. Өзің істемейсің. Барш, өзім ақ істеймін. Қатырып жатқан шығарсың. Көріктің. Бай құсай, бай құсай. Ана мадиярларды айтамын. Сол телефонды бақанда 250 мың теңге алып еді. Соны айтсай. Енді бір жыл бойы кредит төлейтін болды. Кредит емес, рассрочка деді ол. Ай, сол рассрочкада кредиттің жаңа түрі. 0% дегенге алданып, елдің бәрі ала береді. Шамалы төлемесең, өсім төлейсің. Сосын қалтаңда ақшаң болмаса да, қарызға кіресің де кетесің, мадиярлар құсап. Кредит емей неменен сол? Әй, жабыстың да? Ия, жабыстың сауын. Су құйып көрейін ба? Әсе, ішің не қалды, қойды ма? Ойбай. Әлі ауырып тұрай. Айраннан болды ма, консервіден болды ма? Туғып, өзімді бір тегін келген дүние деп сылқылдап іше бересің. Не болды? Мен айтқызын, есіңе түсіп кетті ма? Бүктеліп қалдың ғой. Әй, бағынан бері ауырып тұр. Сен сияқты дейсің ба? Ауырып отырмын деп айта береді. Ауырмасың да? Туй! Айтайын қаршыға, бізге жаңа самауырын әперсін. Сен де бір қайдағын айтады екенсің. Телефондағы әперіп қарқысын ол. 250 мың теңгеге. Самауырынды өзіміз бір бәле қыларымыз. Көке, ішіңізді ауыртқан вирус қой. Мына екі дәріні ішесіз. Мына свечаны саласыз. Осы үшеуінде ма? Осы үшеуінде. Тамақтың алдында ма, тамақтан соң ба? Бәрібір. Қалай ыңғайлы сол уақытта. Жарайды. Рахмет. Жақсы. Рахмет. Тез сауығып кетіңіз көке. Айтқаным кесін, айналайын. Айтқаным кесін. Жақсы. Ішпай, ішпай, ішпай. Ана қаршыға бар ғой? Сол допты аяғымен қайшылап тұрып төбеді ғой. Дұшыдан сабақ береді ғой, әптен үйренген ғой сол жерде. Криштиану сияқты тепкен ба сонда? Жоқ, ол Криштиану өте алмайды ғой. Кім сияқты анау? Роналдо сияқты ше? Тепкен кезде допты.
әулеп әулеп барады да завордан асып есін ағаның ар жағында шай ішіп отырады да бала шағасымен yeah. келіншегімен дәл самаурынға барып бақ деді ғой жан жағын бәрі күйеді біз ойбай деп күйеді жан жағын бәрі сол кезде анау самаурын ше алып кетеді да сарыны келіншек отырады жанында соткасын қойып қойған ғой дәл соткасының үстіне су бұж деп деп вообщем күйеді ғой анау еріп балқып кетеді сол жерде олимпийский доп дейді ғой иә соны мектептің добы ғой анау жынды миша бар ғой сол спонсорлықпен әперген ғой ондай доптар тек алматыда ғана бар екен ғой сонда мектептің добын үйіне апарып алған ба ей оны де партада бар адам ей партада бар ғой ей мына машинаға адамдар хабарласып жатыр ма е бір екеуі сіздің атыңыздан хабарласты ғой айттым ғой мен айтып жүрмін ғой айтып жүремін мен жүрген жерде жақсы ол мақтап жүрсеңіздер болады ғой мақтап жатыр ғой мырзахан деген хабарласты ма хабарласты сол мен айтқанмын соған көремін аламын деді ғой сап түзел тік тұр саламатсыңдар ма балалар саламатсыз ба бүгінгі сабақтың тақырыбы денені қыздыру жақсылап мына жақты бүйтіп айналасыңдар қазір мына жерде бір 10-15 кругтай айналасыңдар содан кейін жақсылап дене қыздырамыз сабақ біткенше түсінікті ма ай доп ойнайықшы өмір дене қыздырамыз жүгіреміз неңмен ойнайсың доп жоқ қой доп қайда жарылтпаған доп кім жарды не жұмысың бар сенің мен жарыппын ба не сол допты немене сұрай бересің болды ғой доп жоқ болды бітті ағайынмен салғыласпаймын салықпаймын тіліңнің жағыңа сүйенбей тұр қазір таяншы мені түсіндің ба давай кеттік жүгіреміз кеттік бұрыл кеттік давай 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 жүгір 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 меңлібаев тыныш салықбаев қазір таяншы менен бар ғой ағай мен де көлеңкеде отырайыншы сен кейін мендей болған кезде отыр е жүгірсе е салықбаев е қант ішпеші давай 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 е салықбаев таяқ жейсің мен түсіндің ба жүгірсе е нан ұмытып қалдың ба не а давай жүгір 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 ой братан ей не жаның қалмады ғой ой какими судьбами братан жақсы қалайсыз братан қалайсыңдар өздерің жақсы жақсы братан жай жүрсіз ба жай әшейін келіңіз жақсы жаңалық естіп жатырмын ғой қандай братан айтсаңшы қуанайық та мектептің добын үйіне апарып жарып жүр дей ма біреулерді сондай жұмысқа тұрған дей ма жоқ братан сондай бір нечаянно болып қалды жоқ орнына қоямын допты әкелемін братан ей мәселе допта емес қой түсінсей братишка мәселе допта емес қой жоқ білемін ғой братан ол мектепке деп алынды ма сол доп болды мектепте тұру керек бізде принцип сондай дұрыс братан неғып түсінбейсіңдер сендер болса а түсінеміз ғой братан сондай болып қалды тағы да айтамын сенің мына қылығың жазасыз қалмайды орнына қоямын братан шаршатып жібересіңдер братан шаршамаңызшы братан аман жүріңіз братан жақсы братан алло жәке қалайсыз жанаға жанаға қалай сіздің көмегіңіз керек болды жанаға сіз ана спорт школда істейсіз ғой ана бір сапалы доп керек болды сұрап көріңізші иә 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 жанаға көмектесіңізші жанаға аха болды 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 күтемін аха е салықбаев жүгірші е адам қашып е көтерсе е жүгірсе жүгірсе былай бүйте е жүгіріп жатыр қой жүгір деймін дәрісі үлкен ғой мынау мынаны
шайнамасам жұтамасын. Рет көптім. Медицина деген дамыған, а? Алло, жәке? Естеріңіз, сұрадыңыз ба? Қош, жоқ деймәне. Ертең ана бір спорт дүкендерінен алып салып жүре аласыз ба? Уақыт жоқ па? Болды, болды, болды. Аха, жарайды. Алло? Салтанат әпке, қалайсыз? Не ғой, әпке, базарда бір өзі арзан, бірақ қымбат көрінетін топтар жоқ па? Топ деген, домалақ ішінде жел осы болдым, сон олимпийский, малимпийский демек. Боладыс? Ой, қисық аяқ, ой. Сен аяғын қисық басып, көзіңде қисық екен ғой, а? Аяғын маймиып бар ғой, өмір түзу теппесі ғой. Доптан көрме сені үйтпе! Доп качествоны! Аяғың ғой сен некачествоны! Қалайсың? Радан, қалайсың? Мау не? Доп қой? Қандай доп? Қызыл, жасыл, сары. Атаңның басы доп, естің ба? Мұнан доп деп ойлайсың ба сен? Думала, кішіне ауа толтырса доп деп ойлайсың ба? Жоқ, ойламын. Ондай болса сенің басыңда топ, естің ба? Маған ұялмай сатып әкеп тұрсың ба сен? Ұялып сатып әкеп тұрсың ба сен? Адамды күйдір жібересіңдер ғой. Маған доп деп санаған ақымақсыңдар бәрлігің ше? Ал біздің сайдағы жерді білесің ба сен? Білмесең ана сарыдан сұрап ал. Соның үшінде арам шөп басып кетіпті. Соның шылып тастаңдар. Сонымен Рашид боламыз, естің ба? Естің ба деймін? Давай. Я не акузу я громать сине, а? Я как вам нужно того не мигма говорить? Акеле, акеле на допте. Чугур. Ах, пусть пора мама. Акеле тез. Я джинандер. Я к ништяй на баскетбол говорю немец. Көрдің ма, нәжерің шөбі дұрыс емес, топ жөнді жүрмей, сыртқа қарай шығып кетіп жатыр. Бір шөбі мощный жерге барамыз. Түсінді ма? Түсіндіңдер ма деймін? Иә. Yeah. Сап түзел. Тік тұр. Солға бұрыл. Менің артымнан жүріңдер, кеттік. Кеттік. Жүр, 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 жүр. Сабақ қайда? Кетіндер бір сабаққа. Ерте кроссовкілер кетпендері. Кетсе! Ой, брата. Су қалай екен? Әдем ішесіз ба? Өзі кіше! Молодец, ырзам не, молодец. Бірін қалдырма жылтпа сапсыңдар, арам жоқ. Шөп ма, бол. Молодец. Осымен Рашидпіз, хорошо? Болды, братан. Молодец, красавчик. Ой, өзіп жүзіңдерші. Болды, братан, айтасыз ғой. Болды, бірау сөзім.
осы балан бекер жұмыс қалған екен. Қайда жүр өзі? Қаршыға бергел! Не білдіріп жүрсің сен? А? Не білдіріп жүрсің деймін саған? Не болды? Өздерің сабақ өтпесең ұрсасын. Өтсем шақырып ала бересің. Не болған шынымен білмейсің ба? Не болды? А? Сен интернетте жүрсің ғой? Кім? Сен? Не істеп жүрм? Ай, сен интернет қарамайсың ба? Мына әлеуметтік желі деген бар. Азанан кешке дейін телефон ұстап отырасың. Не көресің сен? А? Мен телефон ұстамаймын. Қара мынаған. Мә. Мынаның бәрін директор көріп білді. Қойш. Қазір педсовет болады. Мә, мынау мен ба? Мә. Түк түсінсем бұйырмасын. Не істеп жүрмін мен бұл жерде? Қазір не істеп жүргеніңді ана педсоветті жақсылап түсіндіреді. Түс алды ма? Педсовет несі? Қуан қайта, бүгін директор жоқ. Мен педсоветке шақырып жатыр ма? Шақырып жатыр, жүр. Директор болмай ма бірақ? Болмайды, жүр. Енді мен қатыспай ақ өзіңіз бірдеңе қыласыз енді, әпке. Қайта директор жоқ кезде қатысып, еститін сөзіңді естіп ал. Директор болса не айтатынын білесің ба, сені жұмыстан шығарып жібереді. Жоқ, енді. Жүр. Болды. Қаз. Сауық қой! Сауық деген допта кепсе! Ал, құрметті ұстаздар, бүгінгі педсоветімізді ашық деп жариялаймыз. Директорымыздың тапсырмасы бойынша мектебіміздің бүгінгі күн тәртібіндегі мәселе Қаршыға Ермекбайұлының жұмыс барысындағы теріс әрекеті. Ол қандай теріс әрекет екен енді өздеріңіз біліп отырған шығарсыздар. Алдымен пікірді осы мектебіміздің жасы үлкен ұстазы ретінде Ырыстапай өзіңізден бастасақ. Ал енді мен пікірімді айтатын болсам, Қаршыға айналайын, сенің мынау тірлігің дұрыс болмады. Сабаққа келген мектептің оқушыларын үйіңнің шөбін жұлғызуға ешкім рұқсат берген жоқ. О заманда, бұ заман сабаққа келген оқушыны үйіне апарып, мұғалім шөп жұлғызды дегенді мен бірінші рет естіп отырмын. Мектебіміздің атын жақсы жағынан көрсете алмай жүргенде, сен бүкіл республикаға масқара қылдың ғой. Мен бұны түсіне алмай отырмын. Енді мынау басқа әріптестерімізде өз пікірлерін айтсын, сосын ары қарай көре жатармыз. Мен айтсам бола ма? Бұл педагогтық этикаға жат. 21-ші ғасырда бұл дегеніміз ұяттылық емес пе? Мектебімізді масқаралап. Иә, пікірлеріңіз орынды. Енді осы мектебіміздің жас әрі білікті мұғалімі Айдана, сіздің де пікіріңізді біле кетсек, айтыңыз. Менің ойымша, басшылық бұл істі жазасыз қалдырмау керек. Не жалақысы қысқартылсын, болмаса отработка жасасын, тіпті жұмыстан қуылса да қарсы емеспін. Бұл енді тым ауыр жаза деп ойламайсыз ба? Ал сонда біздің директордың қазір Зап районының алдында естімеген естіген дұрыс па? Бұл кісі жас мамандардың атына кір келтіруде. Дұрыс, дұрыс, орында. Олай болса, ал Қаршыға, енді өзің не дейсің осы мәселе жөнінде? Құрметті әріптестер, ұстаздар, мен енді бұл жерде ақталайын деп тұрған жоқпын. Ақталмаймын да, бірақ сіздер мен ақтап алады деп үміттенгенім. Бірақ олай болмады. Я рас, мен мектептің добын үйге алып кеткенім рас. Бірақ ол уақытша, оның өзінің себебі бар. Мен оны бір өзімнің игілігіме пайдаланайын деп алып кеткен жоқпын. Осы сабақтан тыс оқушылар қоймай қойды. Ағай, енді үйретіңізші, футболдың қырсырын, әдістерін дегеннен кейін қосымша сабақ ретінде үйдің қасындағы алаңда үйреткенім рас. Енді ол бұл жерде отырып алып айта беруге, көп нәрсені айта беруге болады негізі. Мысалға, еңбек кабинетінен құрал саймандарды үйіне уақытша алып, кейін өзінікі қылып алған, мысалға, еңбек пәнін мұғалім жайлы неге айтпайсыздар? Рас па? Сосын ана ремонт жасаған кезде қалған краскімен бүкіл шарбақтарын краскілеп алған завхоз неге мысалға солар жерден алып жерге салмайсыздар? Қаршыға? Қаршыға емес. Сенің мәселең ғой бұл жерде. Жоқ, менің мәселем, мен енді айтатын кезде айтып алайын енді осы жерде. Сосын ана мектептің принтерінің өзінің құжаттарын шығарып алған. Соларды да мысалы жазалаңыздар. Жазалаңыздар. Иә, мен оқушыларды алып кетіп шөп жұлдырғаным рас, бірақ мен жұлдырған жоқ, оның өзіндік себебі бар. Өздеріңіз білесіздер ма, біздің алаңды футбол ойнайтын
қотыр-қотыр, шотыр-шотыр, өткенде ана 5-ші класстың баласы құлап, аяғын жырбаған кезде, сол кезде кім кінәлі болды? Сол кезде де мен кінәлі болдым, қаршыға кінәлі болды сол кезде де. А енді сол енді оқушылар менен сұранды, ағай мына жерде футбол ойнау мүмкін емес, басқа жерге барып ойнайықшы деп. Мен сосын анау қайта Мәкеңе рахмет, соған жалынып жүріп, соның агородына барып футболды ойнатайықшы деп не ағаным. Барсам, кішкене енді тікен шөптері бар екен сосын, тікен шөптерін бәріміз бірге жұлғанымыз рас енді, соны енді телефонға түсіріп алған енді. Сол үшін мен кінәлі болып тұрмын. Мен оларды бір қинап апарған жоқпын, сіздер түсініңіздер. Келіскен түрде барлығы. Мен сосын оларға сарағаш апердім сол үшін. Згазым. Сарағаш апердім. Былтыр мысалға химия пәнінің мұғалімі үй салған кезде соның фундаментін 11-ші әнің жігіттері құйды ғой, соны неге айтпайсыздар мысалға? Отырып алып бәріне қаршыға кінәлі, қаршыға кінәлі. Айналайын-ау, бүгін қаршығаның мәселесі ма жоқ, басқа мұғалімдердің мәселесі қаралып жатыр ма? Мен айтып отырмын, иә, мен осындай болып менің жағдайым. Мен мойындаймын кінәмді. Сонда шөпті арнайы жолдыртқан жоқсыз, иә? Оқушылардың өздері ойнау үшін, ойнау үшін, футбол ойнау үшін. Бұған не айтасыздар? Иә, енді өздерің шешесіздер енді ары қарай. Мәселені енді қаршығаның өз аузынан естідіңіздер. Жақсы. Мүмкін пікірлеріңізді өзгертерсіздер. Қаз дауысты, қаз бөп бей болып кеткен соң. Шығарса шығара берсін. Бизнес аша. Қаршыға өлмейді. Иә, сонымен не жаза берді қаршығаға? Қатаң сөгіс берді ғой. Бірақ мектепте қалдырды. Ол үшін қатаң сөгіс, ана Мадиярдың 250 мың теңгелік телефонының кредитін төлеу шығар. Соның бір ана топтың кесір. Ассалаумағалейкум. Ибрагим аға келді ғой. Уағалейкум ассалам. Уағалейкум ассалам. Саламатсыз ба, барам. Төрге шығыңыз. Аман есесіздер ма? Құдайға шүкір. Иә, өздерім. Иә, қалайсыз апа? Келіп отырсыз. Иә, Құдайға шүкір. Бала шаға малжан аман ба? Мадиярды айтып отқанбыз да. Ана 250 мың теңгелік телефоны бір күні кейін жарамай қалған. Иә, оларға қиын болды. Ішпей жемей. Қазаққа осы зиян келтіретін екі сөз бар. Соның біріншісі ел қатарлы деген сөз жаңағы. Иә, дұрыс айтасың. Елден қалмайын деп кредит алып той жасаймыз. Қымбат киім аламыз. Соның бәрі ысырап. Бренд деп па? Иә. Қымбат жиһаз. Ай, ол аздай әлгі евро ремонт деңіз. Ай, шамасы келіп жатса бір сәрі ғой. Иә. Сол тыраштанып арқа еті арша, борба еті борша болып қиналып не керек сол? Жаңа не дедіңіз? Қазаққа келтіретін зиян сөз дедіңіз ба? Біріншісі анау, екіншісі қандай? Екіншісі мен істесем не бопты? Елдің бәрі соны істеп атыр ғой деген сияқты өзін өзін ақтау сөз. Осы бір сұмырай сөз өзі бір. Неге? Неге болғанда енді көп жамандық осы сөзден шығады. Пәре береді, бармақ басты, көз қысты дейді. Соның бәрін жасамай-ақ кезекке тұрып, соны рет-ретімен алса да болады ғой. Сол сияқты нәрселер ғой бәрін құртады. Бұның тағы бір жағы бар. Иә. Жаман бір қасиет бойымызға сіңіп кеткен. Бірақ біз жамандық жасадық деп ойламаймыз. Әйтеуір бір жерде жұмыс істесе, сол жұмыстан үйге бір нәрсе тасу. Иә, ондай бар. Асханада істесек, тамақ тасимыз. Пол жусақ, анау шүпірігін тасимыз. Доктор болсақ әйтеуір дәрі дәрмегін тасимыз. Міне, сондай заман қазір. Бір қарағанда
елеусіз нәрсе сияқты. Ал шындап келген кезде сол қазынаның мүлкі емес па? Қазынаның мүлкі ғой, өкіметтің дүниесі ғой. Енді қайтеді оларда? Айлықтары аз. Сөйтіп ұрлап-жырлап пайда көретін олар. Оның айлығының аз болғаны пиғылының дұрыс еместігінен шығар. Пиғылын түзеп, өзгенің мүлкіне жауапкершілікпен қараса, оған да бір рызықтың есігі ашылар ма еді? Мүмкін. Дұрыс айтасыз. Алла Тағала әркімге пейіліне қарай дәулет береді, ниетіне қарай әулет береді. Мынау үлгерде Хазіреті Омар халифа болып тұрған кезде алдына бір кісі келіп шаруасын айтқан екен. Сонда Хазіреті Омар жанып тұрған шырағданның бірін өшіріп, екіншісін жаққан екен. Таң қалған анау кісі сұрапты: «Ай, жанып тұрған шырағданды неге өшірдің? Неге ананы жақтың?» деген кезде Хазіреті Омар айтқан екен: «Сен маған жеке шаруамен келдің. Сондықтан да мен анау өкіметтің шырағданын өшіріп, мына өзімнің жеке шырағданымды жақтым» деген екен. Мінекі. Сондай өкіметтің дүниесіне деген сондай жанашырлық болған. Басшы болғаннан кейін сұралады олардың бәрінен. Алла Тағаланың панасында ертең қияметте көлеңке жоқ кезде жеті түрлі адам Алланың панасында болады екен. Соның біріншісі әділ патша дейді, әділ басшы дейді. Дұрыс, дұрыс. Екіншісі жастайынан жүрегі мешітке байланған адам, сүйт-сүйт келе береді. Үшіншісі Алла үшін бірін-бірін жақсы көрген адамдар. Төртіншісі ата-анасын сыйлаған деп солай келе береді мінекей. Сондықтан да Құдайдан қорықпағаннан қорық деп атамыз қазақ бекер айтпаған. Иә, Құдайға сенген құстай ұшады, адамға сенген мұрттай ұшады. Алладан сұрағаның екі бүйірі шығады, адамнан сұрағаның екі көзі шығады деп аталарымыз сол бір Құдайға сыйынуды бізге өсиет етіп кеткен жоқ па? Мына дәрілерді ішесіз. Жақсы, сау болыңыз. Келіңіз өгей. Таға келдіңіз бе өгей? Не оқып қалды таға? Қандай дәрі бермегенсің маған? Мына дәріңе ішімді жазып алыпты ғой, одан сайын ауырды ғой. Немене бір пәле мынау? Маған жөндеп дұрыстап қарамасаңдар, интернетке жазып жүремін мен. Өке дұрыстары ғой, байымдамаңыз ей. Қаяғы дұрыс, қаяғы дұрыс мұның, қаяғы дұрыс, а? Әй, әкеш бер, әсіресе мұна оның бірі дәмі жаман екен. Біразды шық болған бұл мұнаны. Майлы ма, жаман екен, жүрегі майлып сорға деген де, жұттым бірі өзі лыпеті күрпеті қалан екен. Құсқым көп. Ішкенесі көп? Сонда да, үш рет іштім лағында да қоймады. Өгі ішкенесі? Ішпейді алам. Свечаны ма? Ә. Ауызға салып іштіңіз бе? Ә, ауызға салмай құлақ қатты қатты деп бір. Ой, көкесі қызы кесі ғой. Көке, оны олай қалданбайды. Оны... А, көке. Бәсе, бәсе. Мұна оның дәмі жаман, айтпайсың ба, түсіндіріп адамға? Ой, көке. Ой, сен де бір. Ой, сізден сіз анықтап қарауыңыз көреді, көке. Баса жақ атып атын әседі, баса жақ атып жеріп бізгі. Болмайды мұна, платасы кеткен дейді ма? Болмай ма енді? Жоқ. Туп, айфонды бекер алып бұн, я? Сен де шар шатып, кешіршімен жаным. Шық-шықпай, кіріс кірмейді ғой. Туп, нан сен айтып тұрсын бей? Мен бар қатын екесің қашып төрі, а? Я. Мала десе. Мадияр. Не? Бер қараш. Бірақ бейл қысқа дейін шуб алып бересін. Сен бар қоя, күйдірге көсін бар қоя, әбіне айфон не болды? Әй, кредит қалды қоя! Әй, кредит қалды қоя! Кредит!
Қонақ жай қазақ деген елдің де Бір қара шаңырағын көрдің бе Сен үлкен үйге келдің бе Қайран болсын Ең жақын ағайынның парасын Ішке жан сарайының дауасын Үлкен үйіңнен табасын Үлкен үйде әңгіме әзілдің де сәні бар Тәрбие тәлімін